Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Мен Түркістан облысы Сайрам ауданы Анвар Исмайлов атындағы кәсіптік колледжінің педагогика пәнінің оқытушысы Исматуллаева Алия Мұратовна. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы оқыту мен оқудағы жаңа тәсілдер. Пән педагогика бастауыш білім беру мамандықтарына арналған. Ұстаз болу адамды әлемдегі барлық жақсылыққа баулу деген сөз. Сол себепті әр адамның жүрегінде осы бір ежелгі мамандық иесі ұстаз аяулы сезімге бөлінеді. Мұғалім білім көзі, тәрбие анасы. Космонавт та, артист те, агроном да, ғалым да, малшы да, қысқасы барлық мамандықтардың иесі мұғалімнен білім алып, өмірге жолдама алған. Адамның адамшылдығы жақсы ұстаздан болады деп айтқан екен ұлы ақын Абай Құнанбаев. Ал ендеше сабағымыздың жоспары мен мақсатына келсек. Сабағымыздың жоспары оқыту мен оқудағы жаңа тәсілдердің мазмұны, диалогтық бойынша оқыту, топтық оқыту. Сабақтың мақсаты сабақты ұйымдастырудың тиімді жолдарын қарастыруға септігін тигізу, теория мен тәжірибені ұштастыра отырып, оқыту мен оқуға жаңа өзгерістер енгізуге қарастыру. Оқытудың жаңа әдістері туралы білімділік көлемдерін ұлғайту. Оқыту мен оқу жаңа тәсілдері қандай нәтижелерге қол жеткізеді екен? Оқушылардың тақырып бойынша өз ойларын білдіруге мүмкіндік береді, оқушылардың басқа адамдарда түрлі идеяларын болатын түсінуіне көмектеседі, оқушыларға өз идеяларын дәлелдеуге көмектеседі, мұғалімдерге оқушылардың оқыту барысында олардың оқушылары қандай деңгейде екендігін түсінуге көмектеседі. Оқыту мен оқудағы жаңа тәсілдердің тиімді және тиімсіз жақтарына тоқталып өтсек. Тиімді жақтары. Сабақта мақсатқа жеткізу үшін түрлі ресурстарын пайдалануы, ақпаратты саралау жүйелі жүргізуге, тиімсіз жақтары техникалық ақаулықтардың болуы, уақыттың жетіспеуі, ақпараттың нақтылығы мен тексерістен өтпеуі. Жаңа тақырыпты меңгеру және қайталау кері байланыс жасау кезінде сыныптағы оқушылардың бірлескен сұхбаттың тиімділігін көрсететін жеткілікті дәлелдері бар. Олар өзін-өзі реттеу, қалай оқу керектігін жоспар құруды, берілген тақырып төңірегінде ой бөлісуді, бір-бірімен әртүрлі идеялар туралы мәлімет алысуды, белгілі мәлімет жөнінде бір-біріне түсініп көмек беруді, әр оқушы өз ойын дәлелдеп үйренеді және дәлелдеп сөйлеуге дағдыланады. Оқушылар бір-бірімен пікірлесіп жатқанда, мұғалімнің олардың ойлау деңгейі қандай дәрежеде екендігін байқауға мүмкіндік алады. Оқушыларға қызықты және тақырыптың негізгі түйінін ашатындай етіп сұрақтар қоюға, олардың диалог арқылы тығыз қарым-қатынасқа түсу арқылы сөздік қорын дамытуға әркез бағыттап отырады. Әдіс-тәсілдер: жоспарлау, смарт мақсат, топтық жұмыс, актіні қолдану, оқушы үні, жұптық жұмыс, түрлі әдістер, зерттеушілік әңгімеге өзгереді. Ғылыми зерттеу нәтижелері сабақта диалогтың маңызды рөлін айшықтап көрсетіп береді. Мұғалімдер өз кезегінде өзінің сабақ беруіне емес, оқушылардың оқу ептілігін дамытуға назар аудару тиіс. Осы мақсатта мұғалім оқыту ортасын құру керек. Соның арқасында оқушылар ақпаратты енжар қабылдамайды, оқу үдерісіне белсенді қатынасатын болады екен. Диалогтық оқыту ұжымдық мұғалім мен бала бірігіп тапсыратын орындайды, өзара білім алуға жағдай туғызатын және қолдаушы оқыту әдіс-тәсілі болып табылады. Диалогтық оқыту тапсырманы орындауда сыни тұрғыдан ойлануды үйренеді, зерттеушілік әңгіме барысында бір-бірінің идеяларын талқылайды, баға береді, бірлескен түсінік қалыптасады, өз идеясын ортаға салып басқалардың пікірін тыңдайтын болады, топтық тапсырмаларды постерді орындауға белсене қатысатын болады, таланты мен дарындылығын анықтауға берілген тапсырмаларды жоғары деңгейде орындай алады. Жоғарғы бал жинағандар арасынан пресс-конференция өткізуге және көшбасшы болып байқалады екен. Мерсердің зерттеуінше сәйкес әңгімелесудің үш түрі бар: әңгіме, дебат, кумулятивті әңгіме, зерттеушілік әңгіме.
Ал енді олардың әрқайсына жеке-жеке тоқталсақ, әңгіме дебат оқушылардың бәсекеге қабілетті басқа адамдардың көзқарасын қабылдауды қаламайды. Кумулятивті әңгіме идеялар қайталанады және жасалынады, бірақ үнемі мұқият бағалана бермейді. Зерттеушілік әңгіме әркімнің идеясы пайдалы деп саналығымен мұқият бағалауды жүреді, топтағы қатысушылармен келісімге келуге тырысады. Диалогтық оқыту нәтижесі жаңа білімдермен бөлісуге белсенділік танытады, пікірлерді зерттеуге талпындырады, оқушылар орынды сұрақ қояды, өзгенің пікірін өзгертуге дайын болады, оқу үдерісіне ләззат алады, дәлелдер іздейді және қызығушылығын танытады. Диалогтық оқытуда сұрақ қою маңызды орын алады. Сұрақтардың түрлері төмен деңгейдегі, жоғары деңгейдегі болып келеді екен. Сұрақ қою техникасы түрткі болу, сынақтан өту, қайта бағыттау. Түрткі болу сұрақты қарапайым етіп өткенді пысықтау. Сынақтан өту толық жауап беруге, ойын толық айтуға итермелейді. Сіз мысал келтіре аласыз ба деген сұрақтармен бағыттайды екен. Қайта бағыттау сұрақты басқа оқушылармен бағыттайды. Көмектесе алатындардың бар ма деп сұрақ қойып отырады екен. Ал кезекті тәсіл топтық оқыту. Сабақ өткізу барысында тапсырмаларды топтық жұмыстар арқылы ұйымдастыру оң нәтижесін береді. Оқушылардың өзара ынтымақтасуы, өзара әрекеттесуі арқылы тақырыпты түсінуі, оқушылардың тақырып бойынша сындарды сөйлесуге ынталандырады. Оқушылардың шынайы қызығушылығы мен сезімдері анықталады, білімге құштарлықты дамытады және зерттеуге ынталандырады. Өз жауаптарына деген сенімділігі байқалып отырады екен. Топтық әдістердің тиімділігі төмендегіндей. Оқушылардың бір-біріне жолдастық, достық қарым-қатынас дамиды, бір-біріне ынта жігерлеріне көмектеседі, үйретуге бейім болады. Топтық жарыстар кезінде ұйымдастырудың жөн жобаларын біледі, оны қолдана алады. Бір сабақтың үстінде берілген материалдарды бір-біріне көмектесе отырып толық меңгереді. Топтық жұмыс сабақты ұйымдастыруда жаңашылық алып келеді. Топ мүшелері мен мұғалім арасында топ ішінде кері байланыс жүзеге асып отырады екен. Кейбір дағдылар рефлексивтік оқыту тұрғысынан қолданылады. Нақты және түсінікті сипаттама, белгіленген жорамал мен құндылықтарды мойындау, шынайы қорытындылар мен жалпылаулар жасау. Бұл тәсілдерде мұғалім өзгерісі, оқушы өзгерісі. Мұғалім өзгерісі мұғалім ретінде оқушылардың өзіндік зерттеу әрекеттерін қалыптастыруды, жаңа біліктер мен дағдылар дамыта отырып, зерттеушілер қабілеттерінің дамуына ықпал жасауды біледі. Жетістіктерін мадақтап, марапаттап, жігерленуді мақсат тұтып жүреді екен. Ал оқушы өзгерісі оқушылардың жеке, жұпта, топта оқу жазу әрекеттер жүзеге асырады. Әр оқушы өз ойларын еркін жеткізуге, қорытынды жасап, шешім қабылдауға, зерттеуге, ізденуге, жаңалық ашуға, жаңа ақпаратпен өз бетімен игеруге үйрене бастайды. Бұл оның танымдық қабілеттерін жоғарылауына, сабаққа деген қызығушылығы мен құлшынысын жоғарылатады. Пайдалы кері байланыстар бере отырып, икемділігі сонымен бірге сыни ойлауды және оқушылармен қатынас дағдысын дамытып отырады екен. Ал оқушылардың өз бетінше ақпаратты игеруге батыл қадам, дербес әрекет жоспарын жасауға үйретіп отырады екеміз. Сабағымызды қорытындылай келе, тұңғыш елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қазіргі заман талабына сай болашақ ұрпақтың оқып білім алуына еліміз бірінші орынға қойып отыр. Білім беру мен білімді алуды ақпарат атқарылған қарқынды жұмыстың ұстаздардың еншісіне екенін айтпаса да белгілі. Осы орайда ұлы педагог Ушинскийдің «Бала балқытылған алтын» деген қанатты сөз бір ойға түседі. Бала қалай бағыт берсең солай өседі. Сондықтан баланың бойында жақсы қасиеттерін болуына, олардың жан-жақты дамуына, рухани бай тұлға қалыптастыруына білуіміз керекпіз. Оқытудағы жаңа тәсілдерді пайдалана отырып, оқушы бойында өзіне деген сенімділік пен жауапкершілікті дамыту болып табылады екен. Ал енді құрметті студенттер, келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Осыменен теориялық сабағымыз аяқталды.